не сұрайды да бір балаң, жас жігіт. Ағозу биллахи мин шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим деп айтамын дейді та. Мен деген бисмиллахир рахманир рахим деп айта беремін дейді. Жоқ, ол дұрыс емес. Ағозу биллахи мин шайтанир раджим деп айту керек дейді. Соған не айтасыз? Бұл енді мына орта топта діншілдерге тән нәрсе ғой. Сен енді ағузу биллахи мин шайтанир раджим деген ол мына шайтанның жынның түртпегінен сақтан ол дұғаның өзінің орны бар айтылатын. Саған бір жаман ой келіп атса, саған бір өтса, немесе бір басқа бір нәрсені соны ағузу биллахи мин шайтанир раджим деп айтасың. Ал бірақ әрбір істі қазақ бисмилламен бастағанда, мен тіптен бұрын кезде бисмилла деп те айтпаймын, бисмилла бисмилла дейді да, қорқып кетсе де бисмилла дейді. Не қысың болды ғой. Ол мәселе оның емес, біз өзіміз ұлтымызға тән өзіміздің әрім ғой. Сен бисмилла дегенде рахман рахим айтпай ақ қой, сен бисмилла деп айтқаның өзі сенің сол ниетің дұрыстығы да. Бұл туралы мынандай тәмсіл бар да, бір жаңағы Мұса пайғамбарымыз бір қараса біреудің намаз оқып жатқанын көреді де, бір қойшының. Сөйтсе, ой Алла тағала, мен тамағыңды істеп берейін, мен етігіңді жамап берейін, көйлегіңді тігіп берейін деп сөйтіп жалын. Сосын айтты Мұса пайғамбар, сен мынаның дұрыс емес депті. Сен Аллада көйлек те жоқ, етік те жоқ, не айтып отырсың депті. Сосын айтты, сосын ол айтты, онда мен не істеймін мен деп. Ал сөйтіп Мұса пайғамбар қалай жалбарымды үйретсе, оны ұмытып қалған. Сөйтіп біраз жүргеннен кейін Мұса пайғамбарға уақыт етіпті. Сен менің құлымды неге сен жолымнан бұрдың депті. Мен неге құлым деп. Сол Мұса пайғамбар қайттан келіп кешім сұраған екен да. Сол сияқты тағы бір тақуа сопылар діннің бәрін шеткен біз енді сопы болдық деп бір сол қайықпенен бір ауылға барады ғой. Ауылда бір аралда тұрған сөйтсе оларына дейді, бір кәнгі енді ниеттері дұрыс, ешқандай жоқ, сендер енді мына намаз білмейсіңдер. Сендер мынандай намаз оқысаңдар, ясыңдар, Құдайға жақындап кетесіңдер. Сол намазын үйреткен, бәрін үйреткен, сөйтіп үйретіп болып, енді біз осы халықтың бәрін иманға шақырып деп, өздері қайықпен кетіп баратса, артынан жүгіріп келді дейді, жалаңаяқ судың үстіменен. Қуып жетті. Ал таңқалып қалған суға батпайды судың үстімен. Сен біз ана ұмытып қалдық, ана шалдар сұрап жатыр, ана жерде намаз қалай оқитын еді деп. Сол кезде сасып қалыпты, бұрын қалай оқыңыздар? Біз намаз дегенді білмейміз. Біз бұрын кәдімгі бір бірімізге мейірімдіміз, бір бірімізге ешқандай, онда сол намаздарын жалғастыра беріңдер депті да. Сол дұрыс екен деп. Бұл сол сияқты нәрсе ғой мына. Әрбір адамның, әрбір ұлттың өзінің бір несі бар. Иә, әр ұлттың несі. Сондықтан біз өзіміздің қараң, біз араттан біз ананы өйтіп бердің, масқап шық, сен бүйтіп бердің, сонан бір сен кәпір болып кетесің. Ол жоқ, сен қазақ болсай, сен қазақ тілін дұрыс меңгеріп сөйлеш, сол қазақ тілінің әрбір сөзінде, үнінде Құдайдың үні тұр да мінекей. Яғни ауз биллахи мин шайтанир раджим деген сөз ол деген. Арнаулы амалда айтылатын нәрсе ғой, ол кейін түсінесің. Ал сен әрсіңді бисмилламен бастасай болды. Бисмилла айталсаң бисмилла рахман рахим де. Тіптен енді оған енді сен тіптен не қылатын болсаң, оны әрі қарайтын ла иляха илля мухаммад расулла деп әр қадамыңды ішіңнен айтып жүрсің. Зікір деген сол. Міндетті түрде сен барған секіріп айқайлап ана шешендер сияқты бұл не қылмыз, ішіңнен зікірдің мына үнтінсіз ла иляха илля мухаммад. Саған біреу ұрысып тұрса, сен кәлимаға ла иляха илля мухаммад десең, ана шамалдан кейін ұмытып қалады да, не айтайын деп тұрғанын. Міне зікірдің үлкені ол міне кәлима, сосын бисмилла рахман рахим. Бисмилла деп баста не нәрсені, сен рахман рахим деп тұрған кезде уақыт өтіп кетеді. Сен бисмилла деп айттың ба, болды, кетті әрі қарай. Бұл осымен де қазақ әуле болған ғой. Енді егер де осылардың дұрыс болмаса, қазақта ешқандай қағаз жазбай ақ оқымай ақ әулелердің бәрі қаяқтан шықты? Дұрыс. Кеше деген ватсаппен ресейден бір қазақ хабарласады да, ассалаумағалейкум, айболат, қалай жағдайың деп, мен деген қолым тимейді да, басымда алейкум шүкір деп жазып жібердім да, алейкум дедім де. Сосын кешке ватсаптан хабарласып тұр, ренжіп тұр маған, неге сен маған алейкум деп айтасың, ол деген мен түсінбедім да. Олай айтуға болмайды, ассалаумағалейкум деген соң мен ондайға мағынаға неге бермеймін, ренжімей, мен білмедім, неге алейкум деп айтуға болмайды, ассалаумағалейкум деген алейкум ассалам деп айту керек па, әлде қалай дұрыс болады? Енді мүмкін болса толық айтқан дұрыс қой енді мына алейкум ассалам. Ал енді андай жағдайларда, ондай жағдайда шынында енді ол айтып тұр, енді алейкум деген сен артын айтпадың, сен мен бір жаңа қарғадың, боқтадың деген сияқты ғой. Ондай жағдай шынында менде де уақыт болады, ол кезде ана тұрған, дайын тұрған, ғана қол ұстасып тұрған, амандасып тұрған, сондай жібере саламын енді. Өйткені уақыт жоқ, оның бәріне жазып отыруға қаяқтан уақыт болады? Қазір күніне 100 адам хабарласа, солардың бәріне кейбіреулері мен айналайын, сен бұндай нелерін айтпа, маған ана сондай қарғайды дейді.
мен бұндай айтуға болмайды, түсті телефонмен айтылмайды, WhatsApp-қа жаз деп. Соғасын енді біреулерге айтам, мен сен осының бәрін түсіну үшін өзің топқа жоқ, мен керек жоқ дейді да, мен топқа қосылмаймын, сен маған бөлек айтыңыз дейді да. Мына кісілігі ғой. Ол өзінің кісілігін сөйтіп, соғасын мен ұрысып тастасам, ол қарғады дейді. Ол қарғау деген әуелі көрдің бе, оның ақылы шектеліп қана, оның жүрегінің ішінде қарғыс тұр ғой. Сосын сол нәрсенің адам өзіне не тұрса сонымен бағалайды да. Сен жүрегің ішің бәрі қарғыс болатын болса, кез келген сөз саған қарғыс болып естіледі. Ана қатын қарғыс естейді деген бар ғой. Ана қазір еркектердің өзі қатын мінезі сол мына арамасы не қылған ішкеннен кейін біздің ана құлақтың артында бездер болады. Құлақтың артында сол қатайып қалады да. Күзетіп қалсаң сосын ол без қатаяды да, керісінше құлақ жұмсарып кетеді. Ал егер сол без жұмсаратын болса, қатты құлақ дейді, ақ құлақ дейді, құлағың қатаяды. Ол тұрған өзі мына физиологиялық тұрғанда дәлдігі болады да. Тақырып көп. Ол физиологиялық, бұндай тақырыптар көп. Тәнге байланысты әр нәрсенің бір өлшемі болады ғой, белгісі болады. Қазіргі қарап отырсаң, ең бірте-бірте болсаң, кез келген әйелді мына орамал тартқысаң, оның ішкі дүниесін көресің да. Сондықтан бұл қорқыныш қой. Беттен, бет деген айна ғой. Беттен көрінбеу үшін ана шашты неше түрлі қылады, көзің әуел шашқа түседі, неше түрлі жаңағы не салады, сөйтіп анау қазір орамал тартпаудың мәнісі сенің ішіндегі ана беттен оқ қоймасын дейді. Оның ұялғанын, қысылғанын бәрі беттен көріп тұр ғой. Қазірдің бәрі құм беттеніп кеткен бәрі. Ана орамалды жүреді да, егер орамал тартып қойса ішіндегісінің бәрін көрініп тұрады да, білесің. Қаралғында білесің. Сондықтан орамал тарту қорқыныш бізге. Өйткені орамал тартып жүрген қыздардан жүзінен нұр шашылып тұрады. Енді кеше ғана тартқанның өзі, кеше ғана тартқанның өзі басына орамал жараспайды, ішіндегі ана ашық ұзасы бәрін көріп тұрады. Содан өту керек қой. Бірақ олар бірден түсіне қояды да, өте алмайды. Түріне қарайды, орамал тартқан кезде түрінде ішіндегі тұрған ана айдаһарды көріп қояды да, шошып кетеді, орамал шешіп тастайды деген. Күнім осындай жағдай. Бала бас киім киген еркек те сондай. Ана бас киім киген еркектің өзінде сондай. Ол бас киім кисе, анау беттен айна ғой, ішінде тұрған анау жыны несі өзіне қарап тұрады да, дереу шешіп тастайды мынау. Сосын енді қазіргі мына бас киіммен, мына етекпенен көп жерлерде жұмыс таба алмай жатыр да. Өйткені олардың бәріне сондай қорқыныш кіріп кеткен. Енді қанша сен билікті ауыстыра бер, қанша бір не ғой, мына қорқынышты сен ешқандай немен жеңе алмайсың. Бұл қорқыныш немен ғана жеңеді? Бұл қорқынышты халықтың өзі ниеті дұрысталмай төменнен басталады. Егер біз төменнен осыны бастамайтын болсақ, ол қайсын біз ел билік бізге заң шығарып бәрі болады деген оның бәрі оның өтірік нәрсе. Анау тұрған анау жаңа сенің қарапайым сөзді қарғады, мен қарғыды деп жүргендігін, сен оған қандай сөз айтсаң да ол түсінбейді. Ол енді жүрегі тас батпан өзінің ішінде қарғыс тұр. Оған не істеу керек енді? Оның амалдары керек. Ол амал мінекей қазір біз ата жолын сосымен айналысып жатырмын. Әрқайсысына бөлек бөлек, мысалы сырқат белгісі қояды. Оған садақа бергізу керек үнемі. Соның ананың ішіндегі ішіндегісін соны жақтыру керек. Айта берсін, оның өзі де жақсы. Өйткені неге? Біз осында қанша адамдар келіп жатыр, қаралықтан арылғысы келіп жатыр. Бұлардың бәрін біз қортып, біз қолымыздан келмейді. Алла Тағала осы, Алла Тағала солай жаратып қойған. Бізді осылай жамандатады, бізді боқтатады, бізді қарғатады. Осы жердегі жүктерді алады да соған ауыстыра салады. Өйткені ол өзі сұрап отыр ғой. Сондықтан бізді қайда көбірек сондайлардың боқтап қарғаған жақсы. Өйткені сол арқылы біз өзімізге жақындаған адамдарды қуат қозуға мүмкіндік ашыла береді да. Қайда қуану керек, соны есі өмей айтқан, кім сені жамандаса, көңілді бол деген. Құранда да айтқан, мінекей. Осы кім жаңа сені өсек не таратса, Алла Тағала соған жүк дейді.